Меня зовут Алена. Менің атым Алена. Мен 7-ші сыныпта оқимын. Менің анама мені сабақ өткізуге кедергі келтіреді деп айтыпты. Жалпы білім беретін инклюзивті мектептерде ерекше қажеттіліктері бар балаларға көмектесетін ассистент немесе тьютор болу тиіс. Маған оқи алмай барлық сыныпты артқа тартасын деп айтады. Инклюзивті оқыту бағдарламасында білім беру жоспарлары икемді болу және дербес тәсілдер қарастырылу шарт. Маған қиын болатынын және сыныптастарым мені мазақтайтынын айтады. Инклюзивті әдіске сай мектептерде қажетті техникалық жағдай жасал, педагогтар мен ата-аналар төзім мен сыйластық ортасын қалыптастырады. Мен әдеттегі мектепте оқи аламын, және оқығым келеді, алайда маған сіздердің көмектеріңіз керек. Мүмкіндіктерін шектеу арқылы балалардың қоғамнан өз орнын табуына кедергі келтіреміз. Біз инклюзивті білім беруді қолдаймыз.